Hayırlı kech o'qirmanlar. Қазақша контентті қолдап арнама тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Құдай-ау, біз көріспегелі 10 шақты жылдан асып кетіпті ғой. Иә, Бәтимаш, ол кезде біз қыз едік. Бес биенің сабасындай толық, ет жеңді келген қара торы әйел Бәтима өзінің бір кезде қыз болғанына шынымен таңырқай, сәл аңырып қалды да, диванда шалқайып жатқан күйінде сағынып көріскен досы Зияны құшағына қыса түсті. Қыз күнінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады деген осы екен-ау, қазіргі түріміз мынау деп қойды. Сені айтпаймын деді, аздан соң Зияға күле қарап, бойың өсіп, бет бейнең ашаңданып, денең толысын қырағаны болмаса, сол олжыған қалпың, әлі қыздан арықсың. Мектепте жоғарғы кластарда оқып жүргенде өзімізді бой жеткен санаушы едік, бала екенбіз онда. Студенттік жылдар ғой, шын дәурен сүрген кезіміз. Бір қалада оқымағанымызды айтсаңшы. Сенімен бірге осы Алматыға келмегеніме әлі өкінем. Онда бәкеңе кездеспейтін едің ғой, деді Зия ойнақлана. Солай екен-ау. Бірақ бәкең болмаса Сәкең кездеспеспет. Кім дейсің? Сәкең? Әйтеуір біреу дегенім ғой. Аз үнсіздіктен соң қалжың ғой бәрі де деп қосып қойды Бәтима ақталған түрмен. Мектепте 10 жыл бойы бірге оқып, құлынтайдай бірге ойнап, бірге өскен құрбылар енді 12 жыл өткен соң бірақ кездесіп, осы аз ғана уақыт ішінде соншама өзгергендеріне іштей таң қалысып, бірінен-бірі көз айыра алмай ұзақ отырды. Кеше ғана тұлымдары желбіреген қыз еді-ау екеуі де. Енді міне. Құшақтасып, күлісіп, біраз мауқын басқан соң, екі әйел үй, тұрмыс, тіршілік жайын сөз етіп кетті. Екеуден екеу отырып қою шайды тартып алған соң әңгіме тіпті қыза түсті. Таусылар емес. Зия деді бір кезде Бәтима кенеттен көптің көкейінде жүрген сұрағы есіне жаңа түсіп, осы сен күйеуіңнен неге айырылыстың? Қанша сұрасам да хаттарымнан ештеңе біле алмадым. Анығын айтшы. Зияның жүзіндегі күлкі лезде тарады да, бет пішіні ойлы, қамырықты қалыпқа ауысты. Мінезіміз үйлеспеді деді көзін бір нүктеден алмаған күйі. Келісе алмадық. Тағы соңында айттың. Түсінбедім сені. Естуіңше ол соншама атақты адам болса да, жібектей есілген биязы, үлкенді аға, кішіні іні деп тұратын мейірбан жан көрінеді. Білетіндердің бәрі солай дейді. Ал сен тіпті бала кезіңнің өзінде аса ұстамды едің. Тұрмыстарыңда жаман болған жоқ. Сонда неменеге келісе алмадыңдар? Келіспедік деді Зия Бәтима айтқан сөздерді естімегендей қимылсыз күйінде. Той қарсаңындағы хаттарың менде әлі сақтаулы, не деп жазып едің сонда? Өмірлік серігім болатын адамға кездестім. Бақытымды таптым. Деп. Бәтима деді Зия жалынғандай дауспен. Мені тағы азаптағың келіп отырма. Сенен неше рет сұрадым, осыны сөз қылмай қояйық деп. Сағынып кездескен құрбысынан мұндай ренішті сөз күтпеген Бәтима тосылып қалды. Өзгергеніміз ғой деді аздан соң жәбірленген кейіппен. Сыр жасырушыма едік бұрын. Бірақ менің анық білетінім сен оны әлі ұмытқан жоқсың. Ұмыта алмайсың. Кімді? Зия селт етіп Бәтиманың аузына қарады. Кімді болушы еді арыстандыдағы? Сол кісіні жамандаған бір адам көргем жоқ. Өзі де Құдай берген жігіт қой, жұлдызы жанып ақтыр. Бұл бастағаны ғана, әлі жас, 30-дың ішіне жаңа енді. Доктор, профессор, не керек, Зия, бақтыңды басқа тептің. Бақтымды. Зия ауыр күрсініп алды. Бақтымды басқа тептім ғой шынында да. Құдай маңдайына жазған қосағын емес пе еді арыстан. Ту, Бәтима шай, тағы да арыстаныңды әкелдің бе? Зия денесін суық қарғандай құшақтасқан қолын жазып, Бәтимадан алшақтан қырап отырды. Сенің маңдайыңа жазылған арыстан ет дедің бе? Айтайын енді. Алтыңда кім екен? Мен өмірімде ондай адамды көрген емеспін. Ол ешкімге де ұқсамайтын. Толқында қалың қара шашын шалқасынан қайырып қоятын. Желкесіне дейін жететін, арты көтеріліп күдірейіңкіреп тұратын, онысы өзіне ерекше өң беретін. Ол сұлу емес еді, бірақ сымбатты тын. Ayağын salmaqpen basıp jaymen oylanıp jürüp kele jatkanda jurttың bärinen enseli körünetin. Onun közü. Sen sonday közді körgenin barma? Tanış jatkan, teren karasular boladı goi, soğan uqsas edi, tipti teňi taba almaymin. Külmeytin, ünemi bir kalıpta tıngıyık, selt etpegen küyinde turatın da goyatın. Men keýde Karolinkanın soğur muzikantının közüne uqsatatymyn. Bizden kızlardıñ biri onun közü ölgen adamның közündей деп еді. Рас, кейде жанарынан жылт еткен от көрініп қалатын. Онысы ерекше көңілденген кездерінде болушы еді. Әйткенмен бұрынғы қалпына тез түсетін. Оның көзі неге сондай болды екен деп жиі ойлаймын. Әлде бақытсыздығынан ба, әлде ой үстінде жүргендіктен бе? Ол консерваторияда оқитын. Институтымыздағы көркем өнерпаздар үйірмесін басқарушы төсек тартып жатып қалыпты да, уақытша соның орнына келіпті. Аты төлеген екен, жібегін іздеп жүрген көрінет деп күлісті алғашқыда қыздар. Ол композитор еді. Жүрек толықтар сырлы әндері ауыздан ауызға көшіп жаңа тарай бастаған кезі. Атағы шықпаған, бірақ әнін естіген, өзін білетін адамдар тегіс оның болашағынан үлкен үміт күтетін. Жүріс тұрысымен, сөйлеген сөзімен төлеген қыздардың бәрінде баурап алды. Алғашқы күні үлме сөз, қақпа қалжыңдар жайына қалды. Орынсыз бірдеңе айтып қоймайық деп ойлана, имене сөйлейміз. Қыздардың әр қайсысақ жібек болғысы келеді. Маған да ұнады төлеген. Бірақ менде әйелдің, әлі өмірді білмейтін, әлі ләззаттың дәмін татпаған парықсыз әйелдің тәкаппарлығы бар еді. Кезекті репетициядан тараған соң қыздардың бәрі ушу болып ананы-мынаны айтысып жатқанда мен сөздеріне көп араласпай, әрнені қиялдап, өзімнен өзім отырамын. Төлегеннің көзі маған алғашқы күні ақ түсті. Мен аңғармаған, аңғарсам да елемеген қалып таныттым. Өзің білесің, менің біраз даусым болатын. Бізде жақсы әнші қыздар да бар еді. Кейбіреулері радиодан да айтатын. Әйткенмен төлеген басқалардан көрі маған көбірек ілтифат білдірді. Мен ән салғанда аузыма қарайтында қалатын. Аздан соң мұны біздің қыздардың бәрі де байқады. Сондықтан мен төлеген масаттан басын деп, оның әндерін оншама ұнатпайтын сияқтандым, ал басқа қыздар үйде ауыздарынан тастамайды, өз жазғаныңды өзің қайта-қайта тыңдағаннан асқан азап жоқ деп төлеген өз әндерін айтқызбайтын, бірақ кейде ыңылдап қосылып кеткенімді аңғармай қалушы едім. Бір күні төлеген жаңадан шығарған әнін үйретті. Ән бәрімізге де ұнады, ал мен оның сөзімен сазына иелтіп мас болғанда едім. Жігіт ғашығына өзінің жүрек сырын ашатын. Қызғаныш деген сезімнің дәмін алғаш сол жерде таттым. Сірә төлеген бұл әнді сүйген қызына арнаған болар деп ойладым. Төлеген, осы әнді сіз орындамайсыз ба? Дегенде қуанғаннан не істерге білмедім. Өзімнің сертімді ұмытып та кетіппін. Сол кезде мен шын бақытты екем, бәтимәш. Бірақ адам бақыттың қонғанын білмейді, ұшқанын білет дейді ғой, бақ қонғанын мен де білмеппін. Келесі репетицияда төлегеннің әнін жеке өзім айттым. Сөзімен әуеніне беріліп кеттім білем, ән салып тұрғанда ештеңені көргем жоқ. Тек соңын қайырғанда ғана төлегенге көзім түсті. Маған қадала қарап қалыпты. Бетіне адам көз тоқтата алмаста еді. Сол күні киноға шақырды. Қайтар жолда ұзағырақ жүріп қалпыз. Түнде тамаша еді. Жапалақтап қар жауып тұрды. Жерде аппақ, көкте аппақ. Анда-санда үстіне қонған қар салмағын көтере алмай күтір етіп сынған бұтақ дауысы естіледі. Екеуміздің қалайша тез ұнасып кеткенімізді білмеймін. Қол ұстасқан қалпымыз ақша қарды жалдап, мүлгіп жатқан көшелерді бойлай көп жүрдік. Сөйлескеміз жоқ, құр жүрдік те қойдық. Жауып тұрған кіршіксіз таза қармен қала оттары шағылысып, аспан самаладай жар. Жоғарыға қарасан қалбалақтап келе жатқан ұлпа, ірі қар түйіршіктері көрінеді. Кенет төлегенге еркелегім келіп кетті. Қарап тұр деймін, сенге көшіп алғанымды өзімде аңғармай, мен қазір ана бір түсіп келе жатқан қарды қағып алам. Қайсысын? Дейді төлеген. Жауып тұрған қар түйіршіктерінде сан жоқ. Қайсын екенін өзімде білмеймін, бірақ әне біреуін деймін көкке қолымды созып. Сөйдеймін де алақанымды жайып тұрам. Менің қолыма жаңа бір түйіршік түссе, балаша екеумізде мәз боламыз. Үстімді қара, аппақ дейді төлеген бір кезде. Қарасам палтымның омырауын, иығын ұлпа аппақ қар қаптап алған, төлегеннің үсті басы да сондай. Тоңған жоқсың ба? Жоқ деймін. Төлеген менің бір жерімді ауыртып алмайын дегендей үстімдегі қарды жайлап сипайғаған. Қолының жылуын бүкіл денем сезінгендей. Мен де оның иығындағы қарды түсірем. Сөйтіп тұрғанда кенет төлеген мені қатты құшақтап алды да. Зия сол сәтті басынан жаңа ғана өткізгендей ерні балбырап, көзі күлімдеп аз отырды да. Мәтін иғына, кіммен, бекеңмен бе? Жалпы дегенім ғой. Бекеңмен болса да. Қанша жыл өтті содан бері, қайсы бір қызықтар есте қалды дейсің. Немене, бекеңе дейін болып па еді біреуім? Бекеңе 4-ші курста кездестім ғой. Оған дейін қай қыз сау жүруші еді. Өйтіп-бүйтіп долбарлап ретін келтірді ғой бекеңде. Сол жасыптай жігіт кезінде қазіргісінен де ебедейсіз еді сорлы. Өзін онша ұнатада қойғам жоқ, әйтеуір біреумен бас қосу керек болған соң. Қазіргі кезде махаббат дегеннің өзі. Қозы мен баянның заманы өтіп кетті ғой. Бірақ бекеңді кейін қалай жақсы көріп кеткеніме таң қалам. Енді сол малта барымды ешкімге айырбастамас едім. Балаларың да. Кімде бала жоқ дейсің? Оларды қойшы. Бекең менің жүрегімді балалары арқылы емес, өзінің көмістігімен жаулап алды ғой. Әлі күнге сол күйінде тұр десем тұрат, жүр десем жүрет. Суретін көрдің ғой. Қазіргіден сидалау келгені болмаса, жігіт кезінде де нағыз маубастың өзі еді. Ал сенің төлегенің просто молодец екен. Қызды алғаш киноға шақырған күні сүйіп алу деген. Бұл біздің соңғы сүйісуіміз еді, деді Зия әңгімесін қайта жалғап, алғашқы және ең соңғы. Оның демі оттай ыстық еді, ал ерні. Мені өртеп жібере жаздады. Буындар босап еріп бара жаттым. Сол сәтте төлегеннің өзі қыса құшақтап тұрмаған болса құлап қалар едім деймін. Кейін арыстанмен бірге жүрген кездерімде мұндай ләззаттың дәмін де татқан емеспін. Бірақ өзімді өзім алдап, оны сүйем деп жүре бердім. Кейде шын солай сияқты көрінетінде. Арыстан ол кезде аспирант еді, ал төлеген. Төлеген тағы сүймек болғанда бірақ жидім есімді. Өзіме оны қаншама жақындатып алғанымды тез аңғардым. Масқарай таныспай жатып. Ақындар, өнер адамдарының бәрі жүргіш келет дейтін, әрине, мен мұның алғашқы қызы емеспін. Сол көп қыздың бірінде етіп мені де тастап кетеді. Басыма жалт етіп келген ой осы болды. Сол сәтте мен дүреклеу бір қимыл көрсеттім. Төлегенді кеудесінен итеріп жібердім білем, әйтеуір сытылып шықтым. Содан бастап өзімде әлі күнге дейін анық түсінбейтін бір іс басталды. Төлеген күн ара, кейде тіпті араға күн салмай ет. Мен көбіне шықпаймын. Уақытым жоқ деймін, жалғыз ақ ауызсыз. Ал төлеген мұңайып тұрып-тұрып кетіп қалған соң бөлмеге келем де төсекте жатып алып, оны ойлаймын. Жаңа шықсам ғой, қазір қол ұстасып анадағыдай жүретін едік, мүмкін тағы да. Сол сәттің қайталануын аңсаймын, жан тәніммен беріле аңсаймын. Бірақ неге екенін білмеймін, үнемі өз сезіміме қарсы әрекет етіп отырдым. Кейде шығушы ем. Киноға, не театрға барамыз. Ондайда сыртта ұзақ қалмауға тырысам. Төлегенді бойыма жуықтатпаймын, тіпті қол ұстасып та жүрмейтін болдық. Үнемі көкейімдегі сөздерді емес, басқа бірдеңе айтам. Ол әңгімеге мүлде қатыссыз болып шығады. Төлеген менімен сырласып, әңгімелескісі келуші еді. Өзінің армандарын, ойларын айтатын. Консерваторияны бітірем дейтін ол, содан соң сен де мединститутты бітіресің. Ештеңе аңғармағандай ары қарай іліп әкетем. Содан соң мен өзіміздің ауылға қайтам, ал сіздер атақ, даңқ алу үшін Алматыда қала бересіздер. Атақтың да, даңқтың да керегі жоқ дейтін, ол менің бұл жолы да әңгімені басқа жаққа бұрып жібергенімді байқаған соң мұңайып, шын мәнісінде құнды шығармалар жасам болғаны, ал мен көп жазам, және тек жақсы туындылар ғана. Концерттер ме, симфонияларда, операда, балетте. Қазіргілерімнің бәрі жаттығу. Көбіс, өте көбіс тындырар едім тек. Сен менімен бірге болсаң. Ол арманшыл еді. Тіпті көп армандайтын. Кейде шалқып кететін. Мен мықтымын дейтін. Бәрінен де күштімін. Әлі көрерсің, бәрін де ұрып жыға. Мақтаншақ. Деймін мен іштей. Ал кейде өнер жолының қиындығын әңгімелейтін. Әй, осы менен ештеңе шықпас деп те қоятын. Қазіргі музыка жайлы ойларын айтатын, кейде тіпті тым алысқа сілтеп, маған мүлде бейтаныс қай-қайдағы бір композиторлар жөнде хикаялап кететін. Мұның бәрі мен үшін тым қызықсыз, іш пыстырар нәрселер еді. Ал ол табиғатында сөзге сараң болғанымен бір шешісе ұзаққа тартатын. Әрине, мұндайда менің көңілім басқа жақта жүреді. Төлегеннің өзімді сүйетіне көзім анық жетті. Мен шексіз бақытты едім. Бірақ оған қанағаттанбадым. Төлегенді тағыда да қинай түскім келді, бұл маған қызық еді. Сол кездерде оның қандай күйде жүргенін ойласамшы. Өзімнің мерейімнің үстемдігін сезінген соң менің тентектігім шектен шықты. Консерватория студенттерінің жатақханасы алыс. Қаланың шет жағында атты әскер көшесінде қазір басқаша аталса керек. Мен Төлегенді ұзағырақ ұстауға тырысамын. Көбіне әдейі істеймін. Транспорт тоқтап қалған кезде талай жаяу кетіп жүрді. Өстіп кеш қайтқан бір күні жатақханаға жақындаған жерде 2-3 бұзақы жабылып, бар киімін сыпырып әкетіпті. Өзін соққыға жығыпты. Әйтеуір тірі қалған. Осы жол оған қаншалық қымбатқа түскенін кейін ғана білдім. Ол тақыр жетімеді, әкесі де, шешесі де, туған туысқандары да жоқ, ешкім қаражат жағынан көмектеспейтін. Және о кезде жағдай қазіргідей емес. Ақша тауып киім алғанша ай бойы жолдастарының бірінің ескі пальтосы мен костюмін киіп жүріпті. Осы уақыт ішінде маған бірер рет қана қатынады. Ялған болуы керек, тіс жармады. Бар болғаны, бір үлкен дүние бастадым, бітіріп тастайтын едім, жағдай келіспей, созылыңқырап барады, уақытында таршылық көріп жүндеді. Арыстан мен сол Төлеген келмей жүрген шамада таныстым. Бұл екеуі дүниенің екі шеті сияқты еді. Біріне бірі мүлде ұқсамайтын. Төлеген көркемөнерге табынса, Арыстан әдебиет, музыка дегендердің бәрін еріккеннің ермегі санайтын. Бұрын ғой дейтін ол, біздің елімізде Толстойда болды, Тургеневте, Пушкинде, Чайковскийде болды. Бірақ Россия артта қалған мешеу мемлекет еді. 1905 жылы жапондардан қалай жеңілгенімізді тарихтан оқыдың. Орыс армиясы мен флотын Толстой сақтап қала алмады, таза масқара болды. Ал қазір ілгері дамыған ғылым мен техниканың арқасында Советтер Одағы дүние жүзіндегі ең қуатты, ең алдыңғы қатарлы держава айналды. Маған Арыстанның батылдығы ұнады. Киіп жарып жүретін. Және артық ауыз сөз айтпайды. Қыз көңілін немен алдарқатуды біледі. Әйткен мен оны сізден берге жақындатпадым. Мен Төлегенде қызғаныш сезімін тудырғым келді. Білсін дедім, онсыз да өмір сүре алатынымды. Бір жексенбіге екеуін қатар шақырдым. Үнемі кешігіп жүретін Төлеген бұл жолы ерте келді. Арыстан біз есік алдына шыққан кезде бірақ жетті. Мен тіпті екеуін таныстырсам ба деген ойға кетіп тұр едім. Арыстан бөгет жасады. Кешіріңіз деді, ол Төлегенге қарап көр етіп, бұл кісі бізбен бармақ еді. Сөйдеді де мені қолтықтап алып жүре берді. Төлегенге ызам келді. Неге ол да өстіп алып кетпейді? Бұл ойынымның істі Насырға шаптырғанын кейін білдім. Бір ай бойы Төлеген көрінбей кетті. Үлкен дүниесін аяқтай алмай жатқан болар деген кекесімен өзім іздеп бармадым. Ақыры бір күні одан хат алдым. Зия диваннан тұрды да, жатын бөлмесіне барып, бір көк конверт әкеп құрбысының қолына берді. Бәтима аузы ашық конверттің ішінен ескіріп сарғайын қырған 4 бүктеулі қағазды алып жазды. Арасында бірнеше жерден сынған фото бар екен. Сол ма? бұл зияның өз суреті болып шықты. Сол жылдардағысы. Қалың қызғалдақ ортасында тұр, шашына да, омырауына да гүл қыстырған, қолында да гүл. Сәл еңкейін кіреген, езуінде күлкі ойнайды. Өзі де гүл рәушті. Бәтима суретке қарап қалған еді. Бұл өмір жолы қызыл гүлге толы сияқты көрінетін кездегі суретім ғой, деді Зия естілер естілмес. Қойсаңшы, қайғы түбіне бата бермей, бетіне әжім түсіп отырған жоқ, жассың, сұлусың. Тек денсау болсын, әлі қасқамен жайсаңның талайына кезсесің. Білмеймін, деді қабақтарының арасы қосылыңқырап, ойланып қалған Зия, осы күйінде кетем демеймін. Бірақ ол күндер оралу қайда. Енді мен үшін ең тәтті минуттар өткенді қиялдаған сәттерім ғана болмақ. Жарайды, оқи ғой. Шыңнен оқы, мен сенімен ілесіп отырам. Бұл хаттың әрбір түріне дейін жатқа білем. Зия. Саламатпысың. Осы сөзден кейін нүкте қойдым. Өткені енді қайтып сенің даусыңды естімейтінімді жақсы білем. Мен кетіп барам. Қатты соқтың ғой, не айтайын саған. Адам өз қолын өзі кесе алама. Саған ауыр сөз айтарлық дәрмен жоқ менде. Абайдың бәрімізде білетін бір өлеңде қаншама тереңдік, қаншама сыр барын осы қазір ғана жүрегіммен сезінгендеймін. Дүниеде сірә, сендей маған жар жоқ, саған жар менен артық табылса да. Сорлы асық сарғайса да сағынса да, жар тайып жақсы сөзден жаңылса да, шыдайды риза болып жарсіне, қорлық пен мазағына табынса да. Мен адамның ең асыл, ең асқар сезімдерін музыкағана толық жеткізіп бере алат деп ойлаушем. Әрине, сөз құдіретін білем дегенмен де. Ал мына сөз. Шыдайды риза болып жарсіне. Шыдадым ғой мен де. Бақытты едім сол кездердің өзінде. Әншейін ғана, сенің даусыңды естіп тұрудың өзі маған қаншама қуаныш әкелушет. Қорлық пен мазағыңды көріп жүрсем де, сенің сол даусыңды ести бергім келетін. Бірақ амал бар ма? Осылай болуға тиіс шығар. Мен бұдан ары Алматыда қала алмадым. Осы соңғы айлардың ішінде сүйеніш іздедім, таппадым. Маңдайымнан сипайтын жан жоқ. Қайғы қуанышымды бірге бөлісе ме деп едім сені. Ал сен мені қиыншылық көріп жүргенде жебеудің орнына жерледің. Өтіп кетті ғой соңғысын. Дәл бұлай аяқтаймыз деп еш уақытта да ойлаған жоқ едім. Сені алғаш көргенде арманым, аңсағаным өзің ғой деп ем. Сол ән саған арналған еді. Өз әнімді сенің аузыңнан естігенде төбем көкке жеткендей болып ем. Мен емес, сенің өзің шығарып маған арнап айтып тұрғандай көріндің. Содан соң бір сәт бақыт құшқандайда болдым. Бірақ, кеудемнен итеріп тастадың ғой. Қолыңның дағы әлі тұр. Алайда саған өкпелеуге қақым барма. Кешір. Қазір ойлап отырсам сол кезде үлкен бейбастақтық жасаған екем. Кешір мені. Мені ұнатпаған шығарсың. Әйткенмен сен тым қатаңдық жасадың. Мінезің қатты екен. Неткен қызсың? Мен сені жарым дер едім, жаным дер едім. Ал сен тасбауыр екенсің. Әнде менің жүрегімді жарып шыққан әнде жібітпеді ау. Бірақ сезімнің шынымен ақ соншама алдамшы болғаны ма? Сен қаншама теріс мінез көрсетіп жүрсең де, ішкі бір дауыс маған үнемі сыбырлап тұрушы еді. Сен оған ұнайсың. Ол сені сүйеді деп. Мен көңіліме қатты сендім. Сенің көзіңнен, кейбір қимылдарыңнан маған деген жылы сезімнің ұшқынын аңғарып қалушы едім. Әлде солай болып қана көрінді ме? Солай болғаны ғой, әйтпесе бүйтер ме едің? Қатты соқтың. Қорладың ғой. Қайтейін? Бірақ алдамшы сезім құрғыр көзі көріп тұрғанға әлі сенбейді. Зия сені сүйеді деп сыбырлайды. Дәл бүгін онысына сене алар емеспін, осы уақытқа дейін сені бейім. Алдандым ғой. Жат біреудің құшағында кете бердің ау. Қош, сау бол. Сенің шексіз бақытты болуыңды тілеймін, одан басқа не келеді менің қолымнан. Қош, сау бол, жаным. Ақ тілегіммен тілеймін тағы да, бақытың тассын. Артық ауыз кеткендерім болса кешірерсің, бәріміз де пендеміз ғой, әлсіздік жасаған шығармыз. Төлеген, Бәтима хатты оқып болған соң Зия әңгімесін жалғастырды. Менің басыма алғаш оралған ой қайда келеді неге? Болды. Бір сұмдықтың келгенін білдім. Басым зеңгіп айналып қоя берді. Трамвай аялдамасына жүгірдім. Әлі тұрмын. Трамвай жоқ. Енді такси ұстамақ болдым. Қырсыққанда қымыран рейді деген ғой, таксиде табылмады. Өтіп жатыр, бәрінде де кісі бар. Ақыры біреуі тоқтады-ау. Жол бойы шоферді асықтырумен болдым. Бұл да бір жай басар екен, ештеңемен ісі жоқ, қалыпты жүрісімен тарта береді. Бұдан жылдам жүруге тыйым салынған дейді, авария жасауымыз мүмкін. Консерваторияның жатақханасы қай жерде екенін шамалағанмен, төлегеннің қай бөлмеде тұратынын білмейді екем. Енді кіріп шығып жатқандардан сұрауға тура келді. Төлеген деген жігітті білмейсіз бе деп сұрадым, қорапқа салынған флейтасын құшақтап, тық-тық басып келе жатқан әдемі қыздан, қай бөлмеде екен? Төлеген? Ол қазір мұнда тұрмайды ғой. Енді қайда? Осы жақында оны. Не? Пәтерде болу керек. Анығын білмеймін. 7-ші бөлмеге барыңыз, бірге оқитын балалары сонда жатады. Бір қоңқақ мұрын қара жігіт шықты. Төлеген кіміңіз еді? Дейді ол менің сұрағыма жауап берудің орнына. Жай, танысым еді. Өте өкінішті дейді ол қолының сыртымен аузын көлегелеп есінеп кешіктіңіз. Төлеген кеше кетіп қалды. Төбемнен жай түскіндей болды. Қоңқақ мұрын жігіттің бұдан соңғы айтқан сөздерін естігем жоқ, үйге қалай келгенімді білмеймін. Ертеңіне қайта бардым. Қайда кеттікен, адресін біліп хат жазбақпын. Жеткенше не айтатынымды да ойлап алдым. Төлеген дермін деймін, өзіңнен басқа ешкімім де жоқ. Сенсің менің қалғаным. Еркелей наздана жазғым келеді. Төлеш неткен төзімсіз жігітсің, менің шалдуар қалжыңымды да көтере алмағаның ба? Қызғаншақ екенсің ғой. Кім ол сенің қасыңда? Дүниедегі барлық жігітке сені айырбастармын ба? Қайғыны ұмытып, бір сәт бақытқа қайта кенелдім. Есік қаққанда кешегі қоңқақ мұрын қара жігіт тағы шықты. Дейді ол, алды артыңызға қарамай тұра жөнеліп едіңіз, қайтып келдіңіз бе? Төлеген қашан кетті? Деп сұраймын. Алдыңғы күні дейді ол жаймен. Осы кезде менде күмән туа қалды. Әрине, Төлеген кеткен жоқ, оғын тастап қайда барушы еді. Арманы емес пе еді композитор болу. Әзілдеп жазған ғой. Қазір осы бөлмеде отыруы да мүмкін. Мені сынайын деген шығар. Кеше кетті деп едіңіз ғой. Қоңқақ мұрын жігіт сәл аңырап қалды да, деді тағы, кеңсірігінен мырсетіп, мен ол сөзді айтқаннан бері бір күн өтті емес пе. Арқамды ызғар қарып бара жатты. Есімнен адасатын шығармын деп ойладым. Кетті деп тұр емес пе, демек кеткен. Әйткенмен әлі де үміт бар еді. Кетсе қайда кетті? Деп сұраймын. Бейхабармын дейді, қоңқақ мұрын жігіт мізбақпаған күйінде, өзі де білмеді-ау деймін, қайда бет алғанын. Новосибирск жақтағы бір қазақ ауылында ағайындарым тұрады дегенін естігенім бар. Жалпы тұйық жігіт еді, ешкіммен сырласпайтын. Өте жақсы жігіт еттеді, менің бас аяғымды көзімен шолып өтіп, бірақ қиқарлау болатын, өз айтқанынан басқаға көнбейтін. Соңғы кездерде шырт етпе, ашуланғыш болып кетті. Дегенмен сөзге келісіп, стипендиядан да алынып қалды. Қыс бойы қалай күн көргенін білмеймін, сірә, жексенбі күндері әр жерге барып қол жұмыс істеп, ақша тауып жүрсе керек. Қабілетсіз жігіт емес еді дейді, сәлден соң маған қадала қараған қалпы. Тек жазғандары. Бұлай, нелеу келе? Ақыл кеңес ретінде достық сында айтып көрдік. Адам бір алжаса қайырлуы қиын ой, көкке шапшып жерге түсті. Тыңдамады. Ақыры соның түбіне жетті. Сонша сұрайтындай кіміңіз еді дейді, жерлесіңіз бе? Жоқ деймін, жігітім. Жігітіңіз бола тұра жайынан ештеңе білмегеніңіз қызық екен. Аздан соң бүгінгі кеш әдемі екен дейді, кино көргіңіз келмей ме? Рахмет айтып кетіп отырудан басқа ештеңе қалған жоқ. Мен сөйтіп жоғалттым Төлегенді. жоғалған нәрсе табылуы да ықтимал ғой, табам ба деген үмітте болдым. Алматыға әйтеуір бір келер, сонда маған қалайша соқпай кетеді. Көшеде үнемі жан-жағыма қаранып жүремін. Мүмкін кездесіп қалармыз. Кездеспеді. Бірде кітапханаға бара жатқанда автобус аялдамасындағы жұрт ішінен теріс қарап тұрған біреу жылушырап қоя берді. Төлеген, деп ойладым. Дауыстап жібере жаздадым. Жүрегім лүп-лүп соғып қан басыма шапшыды. Жақындап келіп қарасам, баяғы қоңқақ мұрын жігіт екен. Өстіп бір жыл өтті. 2 жыл өтті. Азаппен 3-ші жыл тағы өтті. Осы 3 жыл бойы арыстан менің соңымнан қалмады. Әйткенмен оған жылы шырай берген емеспін. Енді маған келмеңіз, мен басқаныкімін деп талай айттым. Міз бақпайды. Көбіне сөзді басқа жаққа аударып жібереді, немесе бәрін қалжыңға айналдырады. Өзінің жолдастары лабораторияда бірге істейтін қыздар жайлы ананы-мынаны айтып біраз тұрған соң киноға сүйрейді. Қанша дегенмен менде пендемін ғой, бірте-бірте жібей бастадым. Төлеген саған жоқ, оны ұмыт деп өзімді өзім азғыратынды шығардым. Бірақ мұным үшін Төлеген мені қатты жазалады. Өзі жоқ болса да әндері соңымнан қалмады. Ара-тұра радиодан айтылатын. Ал жастар жағы аузынан тастамайды. Кештерде де, жиын тойларда да. Төлегеннің өзіме арнаған әнін естігенде не болып кеткенімді білмеуші едім. Өткен күндер көз алдыма келе қалатын. Қар жауса үйде отырмаймын. Жылы киініп алып сыртқа шығамда, баяғыда Төлеген екеуміз қыдырған жерлерге барып, жалғыз өзім жүрем. Сол арман болған түнге ұқсас талай кешті өткіздім, бірақ қасымда Төлеген болған жоқ. Талай рет сол кезде Төлегенге еркелегенім есіме түсіп, аспаннан жауған қар түйіршіктеріне алақанымды тосып тұрдым, бірақ мені ешкімде құшақтап сүймеді. Ақыры мен мединститутты бітіріп, іргедегі Жамбыл ауданына қызметке кеттім. Уақыт озған сайын Төлегенді кездірем деген үмітім жіңішкеле берген еді, енді үзілді. Бақытымды шынымен жоғалтқаныма көзім жетті. Адам неге болсын көндігеді екен, көндіктім. Көндікпегенде не істейсің? Арыста маған жексенбі сайын автобуспен келіп қайтатын. Ақыры мен Төлегенді ұмыттым деп өзімді өзім сендірдім. Аз уақытқа ұмытқандай болдым. Арыстанның құшағына құладым. Той аяғы тарқар-тарқамастан Арыстан кандидаттық диссертациясын қорғады да Новосибирскіге ауыстық. Арада 4-5 жыл өтті. Күйеуге шыққаннан соң алғашқы айларда Төлегенді қайта ойлап жүрдім де, бірте-бірте ұмыттым. Шындап ұмыттым. Арыстан жас та болса атақ, абыройы зор, мәртебесі биік. Басына бақ, мансап үйірілген ғұлама шалдардың өзі оны жоғары бағалайтын. Жас деп әлпештейді, болашағы зор деп сыйлайды. Мұны мен де мақтан етемін. Тек араласып жүрген, дос-жар саналатын адамдардың бәрінің де Арыстанға ұқсастығы мезі қылған. Бұлардың көпшілігі дүние қызығынан бейхабар, есеп машиналарынан басқа ештеңеде шаруасы жоқ, өзіне берілген фанатик жандардың. Арыстан екеуміз бақытты сияқты едік. Жұрт қалай тұрса, біз де солай тұрып жаттық. Адал жар болдым. Бір арманым сәби көру еді, тағдыр жазбаған екен. Әйткенмен бұл Арыстанның ойына кіріп шықпайтын. Төлеген сияқты оның да мен түсінбейтін мінезі көп еді. Бірақ бір ғажабы, нешеме жыл отассақ та, шүйіркелесіп, сырласып сөйлесе алмаймын. Бойында әлденендей дүлей күш бар сияқты, адамды езіп, жаныштап тұрады. Шынымды айтайын, мен одан қорқатын едім. Обалы нешік, екеуміз өте тату тұрдық. Шынаяқ шылдырап көрген емес. Сөйтіп жүргенде бір күні. Сен жындыхананы көргенің бар ма? Қаланың шет жағында тұратын клиенттеріме бара жатып қасынан өтіппін. Дүниеде мұндай сұмдық болады деп ойлағанда жоқ едім. Сыртқа ағаш дуалын жинап тастап кірпіш қабырға қалағалы жатыр екен. Аула биік шойын шарбақпен қоршалған. Ар жағында адамнан гөрі тағы аңға көбірек ұқсас, үсті бастара алба-жұлба кісілер жүр. Біреулері отыр, біреулері киімдерін сыпырып тастап тақыр жерде күнге қыздырынып жатыр. Көбі беталды ыржалақтап өздерімен өздері болып жүр. 2-3 мені көріп атам заманғы частушкаларда айта бастады. Менің зәрем ұшып кеткенді. Осы араға жақындамай айналып жүретін болған. Бірақ көп ұзамай аңдаусызда тағы да үстінен шығып қалыппын. Тезірек жаннан өтіп кетуге тырыстым. Кенет өзіме бүйірден біреудің қадала қарағанын сездім. Жалт бұрылып едім. Үсті басында сау тамтық жоқ, шашы ұйпа-тұйпа, сабалақ біреу шарбаққа жабысып, қимылсыз сілейіп тұр екен. Көзі менімнен өтеді. Мен жалт қарағанда ол баж етіп қолы мен бетін басты да теріс айналып кетті. Ес түсімді білмей үйге келдім де диванға құлай кеттім. Бұл төлеген еді. Дегенмен көзіме сенбедім, анығын білейін деп 3-4 күнден кейін қайта бардым. Бас дәрігері, қартаң адам, менің төлегенге келгенімді естіген соң үндемей аз тұрды да, кіміңіз болады? Деп сұрады. Кімім дейін, жай танысым ет дедім. Онда жөн деді. Өзінің туған туысқаны жоқ жігіт еді. Осыдан 6-7 жыл бұрын ау деймін, бір жамағайындары әкеп тапсырды. Шөп шауып жүргенде далада ұйықтап қалған екен дейді. Содан ай туғанда бірақ ояныпты. Алғашқыда айқайлап өлең айтып тыныштық таппаған екен, кейінірек мүлде тіл қатпайтын болыпты. Осында өткізген жылдарының ішінде бірде-бір рет тентекті көрсеткен емес. Үндемейтінде. Тек кей-кейде қолын ербеңдетіп сірі, батыс классиктерінің шығармалары болу керек, әлденедей бейтаныс әуендерді сықырып кететін, және бір бастаса, құдай сақтасын, жуық арада қоймайтын. Біздің жұмыстың жайын білесіз, бірақ оған көп күш қолдана бермейтінбіз. Сау кезінде өте ақылды жігіт болған сияқты. Дегенмен сіз кешіктіңіз, ол бүгін таңға жақын дүние салды. Мен теңселіп кеттім білем, дәрігер қолымнан ұстай алды. Бүйтіп жүргенше өлгені жақсы болды деді ол, сондықтан қуануыңыз керек. Қапа болмаңыз деді тағы да дәрігер, мені бекте түскісі келіп, бұл фәниге кімдер келіп, кімдер кетпеген. Бәрімізде өлеміз. Бірақ байғыз соңғы 3 күн ішінде қатты азаптанды. Әлде кімдерді атап шақырып, әлде біреулермен күбірлеп сөйлесумен болды. Көптен бері қойып кеткен ескі әдетіне басып, ыңылдап әлденедей бір мелодияларға салды. Дегенмен деді дәрігер аздан соң, танысыңызды ақырғы рет көріп қалғыңыз келсе асығыңыз, әлі жерлей қоймаған шығар. Мен не өлі емес, не тірі емес, дәрігердің соңынан ердім. Ол созылып тыныш қана жатыр екен. Сол баяғы күйі, сол баяғы менің төлегенім. Бірақ түсі суық. Жағы сорайып танауы қосырылған, сұп-сұр. Мен жақындап кеудесіне айқастырылған қолын ұстауға да қорықтым. Шап беріп сенсің мені өлтірген. Дейтін сияқты көрінді. Әйткенмен төлегеннің сүйегін алып, қолдан қоямыз деуге батылым жетті. Үйге келген соң арыстан екеуміздің арамызда үлкен жанжал шықты. Мен өз айтқандарымды істедім. Төлегенді жер қойнына тапсырған күннің ертеңіне өзіме осыншама бақытсыздыға келген қаланы да, Арыстанды да тастап, Алматыға тартып отырдым. Қара көлеңке бөлмені меңіреу тыныштық кернеді. Екі әйел біріне бірі тығылысып, қимылсыз, үнсіз отыр. Тек қабырғадағы ағаш қорапты үлкен сағаттың бір қалыпты, самарқау соққандықылы ғана естіледі. Сүйегіне барғанда алдым жаңағы суретті деді, аздан соң Зия тыныштықты бұзғысы келмегендей, сыбырға жақын үнмен. Төс қалтасынан шығыпты. Сірә кезінде біздің қыздардың бірінен қалып кетсе керек. Өзім жат біреудің құшағында жатқан кездерімнің бәрінде де суретім төлегеннің төсінде тыныстапты. Мен арам денемді сатып алдамшы сезімге елітіп жүргенімде оның осы жансыз суреттен басқа сүйеніш ештеңесі болмаған. Ал менде қазір көңіл жұбатуға оның суреті жоқ. Тек бір жапырақ қағазға жазған хаты мен әні. Әні, деді Бәтима сұрауға да қорыққандай тұтығын қырап. Ол қандай ән? Зия сағат тықылына құлағын тігіп сәл отырды да, Бәтимаға студент кезінен бері жақсы таныс бір әнді, нәзік дауыспен жайлап бастап, қайырмасына келгенде ары қарай созалмай өксіп жылап жіберді. Әңгіменің соңы. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсті деген бөлім бар. Осы плейсті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудио кітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70.000 оқырман бар екен, 100.000 оқырманға жету үшін бар болғаны 30.000 оқырман қажет. Сондықтан Davayte bärimiz arnama tirkelüdi umutbayıq.